қаламыздағы ең өзекті проблемалардың бірі ол енді баспана проблемасы. Себебі Ақтөбенің өзінде 24 мыңға жуық отбасы кезекте тұр. 145 мыңға жуық өзіміздің жерлестеріміз жер теліміне сұранысқа ие болып кезекте тұр. Дей тұрғанмен мемлекет басшысының берген тапсырмасына байланысты біздер жылдан жылға халықтың әл-ауқатын арттыру үшін, тұрмыстық жағдайын шешу үшін қолымыздан келгенше дейін өздеріңізге қызмет атқарып келе жатырмыз. Өздеріңіздің еңбектеріңіз арқасында, сабырлықтың арқасында түсіністікпен қарап, ал енді бүгін мердігерлерге рахмет, өздері жақсы бастама мен мерзімінен тыс ертерек осы үйді тапсырып отыр. Ол енді үлкен қуанышты жағдай, әсіресе осы кезекте тұрып бүгін пәтерлерін алып атқан азаматтарға. Ал енді бәріңізге де айтатынымыз осындай қуаныштарыңыз ұзағынан болсын, отбасыларыңызда тек бала шағаңыздың жақсы күлкі ойын естілетін болсын, дастархандары тек тойға жайылатын болсын. Құтты болсын баспаналарыңыз.